Қуанышқа толы болсын әр күнің сенің. Тәй-тәй басқан қадамыңа сүйсіне қарап, мен үшін бақыт, мен үшін ғажап. Ал айтты саған. Таза күміс салайын. Дені сау болсын. Ал, бісміллә. Құдағай. Әлихан, шыма. Балаларымыз дегенің жасы ұзақ болсын. Мына бесікке жатып, бес біледі дейді ғой, бала бесікке жатқан бала бес біледі дейді. Аман сау болсын, құлағы естіп жатыр ма құлыным? Денің сау болсын. Осы бесік бір әдемі, жасың ұзақ болсын, абыройың зор болсын. Болашақта ел билеген хан бол, міне басында тәжім тұр. Қатарыңның алды бол әрқашан. Иә, ойбай ай, Құдай ай, жақсы. Алланың сүйген құлы бол. Иә, бір Алланың берген құлы бола ғой жарым. Ал, е, осы қандай дүниеде қандай жақсылық бар, соның бәрін бір тек саған тілеймін жарым. Ал, міне, аппа. Ата, мінезімізді көрсетіп жатырмыз ал. Атасының атаңдай абыройлы азамат бол. Үбірлі шүбірлі көп балалы бол. Доктор бол. Кім қандай мамандықтың иесі болғың келеді, сондай маман бол. Ал кеттік біз. Шабақта бара жатырмыз. Астраханға жеттік. Одан Алматыға келе жатырмыз. Алматыдан мінекей Түркістанға, Түркістанға келіп сол жерден Меккеге қарай. Мәдинаға келдік. Одан қайтып келе жатырмыз мінекей. Дубайға соғып кетті. Қай жер бар? Бәрін аралап келе жатырмыз ал. Сол жердің бәрін шарлайтындай жиһан кезде болады. Семейге кеттік. Осы нағашыларының алып келген, енді мен сразу жаңағы осы балаға келген подаркілерімізді көрсетейік. Мынау жаңағы қазақша бесігі. Ол бесіктің бір құдіреті жиналады да. Себебі ертең бұл үйде дочканың өзі жатқан бесігі бар көрінеді. Керек болса осы үйге келгенде сол бесікке жатады. Ал жаңағы бесік жиналып Алматыға ұшқан кезде сөмкеге салып алады да, міне мына жерде сөмкесі бар. Мынау сол бесіктің сөмкесі. Мынаның ішінде запасы бар. Анау кір болып қалса, мінекей. Ішінде тағы запас жастығы мен барлығымен мінекей. Күн бүйтіп салып тұрайын. Мінекей, құдағай қабылдай берді. Жаңағы бесігіңдікі. Мынау ертең Тания жанталасып осы үйде қонақ келіп, қонақ күтіп жатқанда, кішкентай Әли алмасымыз жылап неғылып жатса, музыкасын қосады да, мынау өзінен өзі бүйтіп шайқалып тұрады екен. Музыкасы өлеңдетіп тұрады екен. Сол үшін кішкене болса да қызыма көмек болсын деп, мына электронный бесігін алдық мінекей. Құдағай бар, құда бар, теңіз жағаға шығады. Досик бар, Тания бар, ер жігіт бар. Сол кезде жайлап қана тербетіп, бүйтіп сүйретіп баласын неғылып жүрсін деп мынандай жаңағы бесік. Енді ана тұрған сірә өзінің жасауы. Бұл жерде міне құдағайдың әкелгендері бар. Мына қарын ағаш дейміз бе, қалай дейміз, міне мынау әлгі салқын кезде киетіндері, басқаларын өздеріңіз көріп отырсыздар ғой міне. Шапкасымен, аяғына киетінімен түгел. Міне түрлі-түрлі жігіттеріміздің костюмдері деген масқара. Әдемі әдемі костюмдер. Ал өзіне бұйырсын. Енді сразу бірден осы үлкен әже болып шөбере сүйіп жатқан құдағайыма мен кимешек дегісім келіп отыр. Өз қолымнан тіктім, сізге арнап. Ал мынау Анадой әжеге орамалым енді менің. Иә. Ал мынау сақинам. Күміс сақина. Қуантып отырған қызыма да бір азғантай подаркым бар. Оны да беріп қояйын. Міне алтын білезігім бар мынандай. Осы Табынай ауылына сыйлы бол жаным. Сүйкімді, нағыз сыйлы, сүйкімді келін бол. Иә, Аллаға шүкір, мың ризамын саған. Осында келген бір жылдың ішінде ат атандырып, сүйек сындырған жоқсың. Берген тәрбиемді осылай көрсетіп жатсың, құлыным. Тек Досик екеуіңнің бастарыңдағы бақтарың ұлғая берсін, көбейе берсін, мәңгілік бақытты болыңдар. Әне. Ал енді азғантай жаңағы бесігімізге, мына келінімізге екі келіннің шашын шашып шықсын. Қаным ай, ботақаным ай. Мәссаған. Ерте ерте еркелеген көркемім, жығылмасын жел. Енді өзімнің азғантай бір сыйлығым бар, соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Бұл енді ең бірінші өзімнің құдағайыма. Мен енді анадай күміс, алтын не алмадым, мына көйлек алдым сіздерге, бір әдемі көйлек. Мен Али баламның нағашы, қары нағашы әжесіне де осындай көйлек сыйлайын деп жатырмын. Екеуің егіз болсай болып, бірдей болып, бірдей болып жүрсін деп, екеуіңіз осындай болып жүріңіз. Апасы соған да беріп жіберіп тұр. Оған да осындай модный көйлек, иә. Иә, кел, мына кел. Мынандай модный көйлек, бұ да әдемі көйлек. Иә. Тек тойға. Жапырақтарыңыз жайылып, мәуелі жапырақ болып, соның іргесінде, көлеңкесінде, саясында демалып жүре беріңіздер. Оң болсын, арты көп болсын.